Қайырлы күн, достар. Міне, бүгін бізге келді Пиндуодуодан заттарымыз. Мына футбол ойнайтын сороконожка заказ бердім. Мынау Қытайдан 2 есе арзанға бағаға келді. Мына алдында бізде, так, неше күнде келді мынау? Где-то бір аптада ма, заказ берген бір апта болды. Міне. Размер, Қытайда размер бергенде бір размер кем бересіздер, дәл болады. Де аяқ 40 па, 39-размер бересіз, дәл осындай болады. Қысу керек ше, тайғанамайды. Любой спортзалда табандар осындай сороконожка. Ішіне дейтін носки алу керек, тайғанамайды, жабысып қалады. Асты гелевый ғой. Бірінші орын аласың ғой осымен, короче, футболға негізі негізі. Давай, жақсы. Міне, құрметті достар, бағанағы видеоның жалғасы. Мынау сороконожка бағана келген. Аяқпен аяқ болу керек, размерді точно выбирать ету керек. Мен бағана айттым, 40, 39-размер емес. Менің аяғым 40 размер, мынау 41 екен. Бір размер мынау керісінше үлкен алу керек екен. Сонда ал аяқпен аяқ болып келеді. Олардың, бұлар размері бір размер кіші болып жүреді Қытайда. Міне, ұлтарағы мынандай, міне, тоже мындай ауа өткізбейтін, жұмсақ. Міне, келгенде аяққа жұмсақ болып тұрады. Келгенде де сол ұлтарағы жақсы, аяқпен аяқ болып тұр. Ол аяқ ішінде сырғанамайды. Класстарда ойнайсыздар футболды. Ол спортзалға арналған, сосын искусственный газондарда, сондай жерде нағыз футбол ойнайтын аяқ киім. Сол жақсы, жеңісті күндерде жүздескенше.